Сізді сүймейтінін көрсететін алты белгі. Бұған игнор жасауға болмайды. Сіз оған үнемі кедергі келтіресіз, көп сөйлейсіз, қатты күлесіз, миын ашытасыз, көп уақыт сұрайсыз, аз пайдалысыз. Оған сіз өзіңіздің уайымыңызды айта алмайсыз, себебі ол оған жай ғана ақымақтық. Сіз оның көмегіне жүгіне алмайсыз, себебі сіздің қандай да бір өтінішіңіз оны ызаландырады. Сізбен ұрыспайды да, сонымен қатар мақтамайды да, себебі оған сізге бәрібір. Ол сізді көрмейді, себебі сіз оған пустое место сыз. Сіздер бірге ешқандай уақыт өткізбейсіздер. Ол өз жоспарын өзі құрады сізсіз. Сонымен біртіндеп сіз оның өмірінен осылай сызылып кетесіз. Оған звондауға болмайды, себебі ол оған еріккендік болып саналады. Содан кейін де болар, сіздің жазған СМСтеріңіз көбінде жауапсыз болып қала береді. Сіздің араларыңызда осы белгілер бар ма?